Менің сұрағым министр мырзаға. Мына Шығыс Қазақстан халқының сізге аманатын жеткізейін деп едім ғой. Өткен жылдан бері өзіңіз әлеуметтік желіден барлығынан көріп естіп жатқан шығарсыз. Мына Шығыстағы өзендердің барлығын жыртып, бәрін қопарып, алтын іздеушілердің істері туралы. Бұл бәр жерден көрсетіліп жатыр. Мына мөлдір Күршім өзенінен батпақ боп ағып жатыр бүгінде. Осы жақында ғана елден оралдық. Бұл ситуация әлі өзгерген жоқ. Сол сұлу шығыстың төсінің бәрін бүгін мынау қалай айтамыз, көрші шыққандар дейміз бе? Көрші шыққаннан да кем болатын шығар мүмкін. Қолдарында құралы барлар күрекпен, құралы жоқтар күрекпен, құралы барлар экскаватормен қазір өзен өзеннің бойын жыртып, тіпті ағысында теріс аударып жатыр қазір. Бұл көзден таса жерде тұр. Бұл облыс орталығынан 400-300 шақырым жер таудың арасы болғаннан кейін көзге түспейді. Былтырғы әлеуметтік желіде көрсеткен әңгіме ол елдің көзіне түскен ауылдағы нәрсе. Бірақ бұл іс әлі жалғасып жатыр. Бұл жерде жаңағы бағалы дәрілік өсімдік емес, мына ағып жатқан өзеннің бәрін теріс бұрып жатыр қазір. Осыған бір шара қолданып жатсыздар ма? Бүгінгі заң аясында осыған бір тосқауыл бола ма? Өзгеріс не болмаса түзетуге кіріссек қолдайсыздар ма? Осыған жауап беріңізші. Рахмет. Иә, сұрағыңызға рахмет. Осы сіздің көтеріп отырған мәселе бізге белгілі. Өткен жылда болған оқиға, біз арнайы комиссия құрып, біздің экологиялық комитеттің өкілдері, геологиялық комитеттің өкілдері сол жерге барып, арнайы бір тексеріс жасап, кейбір адамдар әкімшілік тәртіпке тартылды. Бірақ осы заң жобасында осындай сіз көтеріп отырған сұрақтар бойынша реттелмейді. Осы заң жобасы мына сіздің айтып отырған проблеманы ол басқа заңдармен реттелетін мәселелер.